Армысыздар, назарларыңызда ел не дейді бағдарламасы. Сіздермен бірге Юлия Кушнарева. Баспананың бітпейтін базынасы, желге жақын жандар және қағынғандардың қошылығы. Осы және өзге де қызықтар жайында айтатын боламыз. Қарабазар мен қала көшесін қосатын қасиетті көпір, қарапайым контейнерлер қалайша керемет баспана болды. Аңызақ желдің де айтары көп, қара желдің біз біле бермейтін қасиеттері. Қоқыстың күрмеуінде қалған қала, әлемдегі ең лас аймақтың аянышты ахуалы. Астананың аңызақ желі жайында адамдар арасында әр түрлі әңгімелер айтылады. Әсіресе оны жақтырмай жыны келетіндер жетерлік. Себебі қыста онсыз да қатты аязды күшейтеді. Ал жазда айналадағы шаңды аспанға көтеріп, айналаның астан кестенін шығарады. Бірақ бес саусақ бірдей емесі белгілі. Яғни Бұқараның басым бөлігі қара желге қарсы болғанмен, дәл осы құбылысы табиғаттың тамаша сыйы деп санайтындар да бар. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз осылардың бірі. Бұл азамат бала кезінен батпырауыққа құмар болатын, қазір қызығушылығы тым керемет кәсіп көзіне айналып кеткен. Батпырауықтар жайлы сөз бола қалса, Бұқара ең бірінші Рольф Циммерманды аузына алатыны белгілі. Әрине, ол осы саланың негізін салушы емес, бірақ қосқан үлесі керемет. Неміс конструкторы қорында көлемі үлкен кескіндер көп. Әсіресе теңіз бен мұхитты мекендеушілердің мүсіндері мол. Қазір ол 40 келілік қос дорбасымен әлемнің түкпір-түкпірін аралайды. Барған жерінде батпырауықтарын жайып, жұртқа ұмытылмас әсер сыйлап жүр. Яғни оның кескіндері желдің күшіне қарай керемет кейіпке енеді. Дәл осы әдіс алғаш рет 1980 жылдары жасалды. Ол кезде 3 метрлік 8 аяқтың мүсіні талайды тәнті еткен. Ал Циммерманның батпырауықтары әлде қайда алып. Брюссель көгіне көтерілген омарының өзі 15 метрден ұзын болады. Батпырауықтарға осыдан 20 жыл бұрын қызыға бастадым. Байқаусызда осындай бір фестивальге бара қалып, аспандағы керемет кескіндерге тамсанып қайтқам. Себебі біздің бала кездегі батпырауықтар мүлде бөлек болатын. Ал арнайы мамандардың қолындағы қиындылар тамаша өнер туындысы. Қазір баспанамды шағын фабрикаға айналдырып жібердім. Қиялыма қонған қызықты кейіпкерлерді сол жерде қиып, қанат бітіремін. Батпырауықтарға байланысты дүниелер бір көрген кісіге еріккеннің ермегі болып байқалары белгілі. Бірақ бүгінге дейін ғылыми жетістіктер тікелей осыған байланысты. Мәселен, Франклин батпырауықтың көмегімен найзағайдың соққысын қайтаратын тұңғыш құрылғын ойлап тапты. Тіпті Поповтың радиосы да осы ойыншық түрінің түрткі болуымен дүниеге келген. Ал батпырауықтар әлемін қалыптастыруға айтарлықтай үлес қосқан азаматтардың бірі Рамляль Тиен. Франциялық шебер 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары спорттық батпырауықтар дайындайтын ателье ашқан. Жалғыз жіппен басқарылатын батпырауықтарды жасау бір ойлағандай оңай емес. Бірақ оның басқалардан айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Басты басымдығы аспанда өте ширақ қимылдап, керемет көріністер көрсетеді. Сондықтан кез келген кісі басқара алмайды. Арнайы кәсіби маман болу керек. Қазір дәл осы үлгілер Бұқара арасында кеңінен таралып келеді. Әсіресе Еуропа жұрты Рождество жақындағанда жиі тапсырыс беріп жатады. Барлығына жасап беруге тырысам, бірақ батпырауықтан бай болып кете алмайсың. Заман өзгерген сайын адам да өзгереді. Сондықтан бүгінгі батпырауықтар бала кезіміздегі ойыншықтардан мүлде бөлек. Техникалық және ғылыми тұрғыдан әлдеқайда жетілген. Олардың арасында ұзындығы 35 метр болатын киттер, қалтырауындар мен алып айдаһарлар бар. Аталмыш кейіпкерлер қатты жел соққан кезде үрлеп қана қоймай түрлі қимылдар жасайды. Көріністер көрсетеді. Осындай қасиеттермен көпшіліктің көңілін көтеріп, ұмытылмас әсер сыйлап жатады. Педро және Эстебан есімді ағайындылар осы саланың дамуына атсалысып жүрген азаматтардың бірі. Олар Испанияда ең күрделі батпырауықтарды құрастырады. Біз өзіміздің батпырауықтарымызбен бірге бүкіл әлемді аралап шықтық. Міне енді Қазақстанға да табан тіреп тұрмыз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дәл осындай додалар Астанада дәстүрлі өтеді. Біз оған өте қуаныштымыз, себебі болашақта жергілікті Бұқараның батпырауыққа деген қызығушылығы оянып, қолдан жасайтындардың қатары көбейеді. Түрлі шеберлер шығады. Мамандардың айтуынша, Астананың аңызақ желінен керемет бастамалар көтеруге болады. Яғни жүздеген батпырауықты бір мезгілде аспанға ұшырса, ұмытылмас шоу болар еді.
Баспана мәселесі тек біздің емес, бүкіл әлемнің басын қатырып жүргені белгілі болды. Әйтпесе, Австралиядан дары осын шалық әбегерге түспесет, тығырықтан шығудың тың жолын іздеген тұрғындар, бірақ күнде тұрғызылатын тұрғын еді ойлап тапты. Ал оны сырлау әрлеу жұмыстарына санаулы сағаттар жетіп жатыр. Қарапайым контейнерлерден құрастырылған үйлердің құны да қымбат емес. Шаршы метрі 1125 ақш доллары болады. Осындай бірегей баспаналардың бірі Брисбен түбінде бой көтерді. 31 темір қорапшадан тұратын тұрғын үйде 4 жатын және 4 жуынатын бөлме бар екен. Құрылысына 3 айдан астам уақыт кетіпті. Қазір саудаға қойылып, құны 1,5 миллион доллар деп көрсетілген. Қожайынның айтуынша, қызық та қиын жағдайда күн кешкісі келетіндер бұдан артық баспананы таппайды. Әр елдің салты басқа, иттері қарағасқа деп татам қазақ. Дәл айтқан себебі тасқа, күнге, қала берді қарапайым жұмыс мүшесіне құлшылық қылатын халықтар кездеседі. Ия, соңғысы Үндістан сияқты елдерде молшылық пен берекенің нышаны саналады, тіпті тұрғын үйлерінің қабырғалары осындай туындыларға толы. Сонымен қатар бұл көріністер күнделікті киетін киім кешектерге кескінделеді. Аталмыш адам мүшесіне арналған алып мүсінде бар. Таудың басына тұрғызылған туындыға жыл сайын мыңдаған жергілікті тұрғын табынады, ал оған жету үшін қиын да қыңыр жолды кешу керек. Яғни қолқаға батын иіс пен жүректі айнытатын қоқыс қалдықтары айтарлықтай кедергі етуде. Қазір Кашмир тауына келушілердің қарасы көбейді, себебі оның ар жағында атақты Амарнат ғибадатханасы бар. Осы орында жергілікті жұрт Шива құдайдың ордасы деп атайды. Дүние жүзінің жағасын ұстатқан алып мұз мүсінде дәл осы жерде орналасқан. Оны үндістандықтар құдайдың тартуы деп таниды. Ал жалпы жолдың өзі 145 шақырымға созылып жатыр. Құлшылық қылатын қауым осы аралықты 1 күн мен 3 күн аралығында бағындыруы керек. Бірақ бәрі бір ойлағандай оңай емес. Жолда иіс пен жүректі айнытатын қоқыс қалдықтары бар. Қала берді, кісілердің қарасы да қаптап кетеді. Салдарынан тапалып қалатындар да жиі табылып тұрады. Мәселен, 2013 жылы осындай оқыс оқиға орын алып, 1000-нан астам адамды аяқ асты ажал құшқан болатын. Дәл осындай ауқымды шаралар кезінде қоқыс қалдықтарының көзін жойып отыру керек. Оған жергілікті билік жауапты. Бірақ өздерін көріп отырғандай, ешқандай алдын алу шарасы қолға алынбаған. Құлшылық қылушылардың басым бөлігі берілген аралықты өз аттарымен бағындырады. Ал жылқылар жоқтары жаяу жүреді, бірақ барлығы да ашық аспан астында тамақтанып жуынып отырады. Сәйкесінше қолқа қабатын иіс күшейіп, қоқыс қалдықтары көбейеді. Осыны жақсы білетін Амарнат ғибадатханасының қызметкерлері кәріз жүйесі құбырын қазды. Енді қоқыс пен қалдықтардың басым бөлігі сол арқылы далаға кетуде. Соған қарамастан өңірді қоқыстан тазарту мүмкін болмай тұр. Айтпақшы, дәл осы аймақта полиэтиленді пакетті пайдалануға болмайды, бірақ бұл шектеуді де шеттен келетіндердің ескеретін түрі жоқ. Сонымен қатар осы ресми тыйымдардың орындалуын қадағалайтын арнайы орган да тапшы, сондықтан әркім өз ойына келгенін жасап жүр. Қоқыстың көптігі сонша қара жердің өзі көрінбей қалған. Қолдан келгенше тазартуға тырысамыз. Тырысқанымызда не пайда? Жұрт бірнеше есе ластап жатыр. Сондықтан бұған тек біз ғана емес, бүкіл қоғам болып бас қатыруымыз керек. Арнай маманның айтуынша, қоқыс мәселесін жергілікті билік жіті қадағаламаса, жақын болашақта Кашмирден түк қалмайды. Себебі аймаққа экологиялық апаттың келер күні жақындап қалды. Жер анаға табынатын жандар жыл сайын Боливия астанасы Ла-Пасқа жиналады. Биыл да дәл осылай болды. Ондаған ерікті киелі саналатын тауға көтеріліп, көне заманнан келе жатқан салт-дәстүрлерін орындады. Жергілікті жұрттың айтуынша табиғат анаға қаншалықты қамқор болсаң, ол да саған соншалықты мерейін төгеді. Бір қызығы салт бойынша жер анаға деп алып келген сыйлықтарды сол жерде өртеп жіберу керек. Дәл осы әдет ғұрыптар бізді жаратушымен байланыстырады. Осыны пайдалана отырып, мен әлемнің тыныштығы мен адамзаттың бақытын сұрадым. Бұл салт жоралғылар жыл сайын тамыз айының басында жасалады. Табиғат анаға табынушылардың айтуынша жаратушы дәл осы уақытта жердегі жандардың шағымдары мен тілектерін жақсы естиді екен. Қызыққа толы жаңалықтарымыз осылай өрбіт. Бізді арна сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден тамашалайтын боласыз.
Әзірге біз сіздермен қоштасамыз. Кездескенше, аман сау болыңыздар.